семейде өртенген қоқ шашығынен жаңа туған шақалақ табылды тал түсте сәбидің жылаған даусын тұрғындардың бір есті полиция шақыртқан ал жедел жеткен қызметкерлер нәрестені ауруханаға жеткізген денесінің 80 пайызын күйік шалған қыз жансақтау бөліміне жатқызылды бірақ дәрігерлер тиісті медициналық көмек көрсеткенімен бала емдеу мекемесінде көз жұмған ақ шақалақ бір күн бұрын дүниеге келуі мүмкін деп топшылайды тәртіп сақшылары қылмыстық іс қозғап бауыр еті баласын далаға тастап кеткен ананы іздестіріп жатыр шақалақ ауруханада жеті сағат жатты Дәргерлер оны жасанды тыныс салу аппаратына қосып аман алып қалуға тырысты қыздың денесі қатты күйген сондықтан сәбидің жүрегі емдеу мекемесінде тоқтады қазіргі уақытта жедел іздестіру шарасы жүріп жатыр күдіктінің жеке басы анықталуда